Қытаймен Қазақстан арасындағы визасы режим мәселесі 9 ақпан күні Пекинде негізінен ақпаратты ашып айтқан дұрыс. 9 ақпанда Пекинде Қытай сыртқы істер министрлігі консулдығы департамент басшысы директоры У Ши дейтін кісімен біздің сол елдегі елшіміз Қазақстан елшісі Шухрат жаңа Нұршып мырза арасында талқыланған бұл мәселе. Сол жерде тең дәрежеде паритеттік дейді ғой. Тең дәрежеде визалық режим орнату мәселесі қаралып жатыр бұрыннан, соны тездету және соны серпінді түрде қолға алайық деген мәселе айтылды. Ол біздің тілші елші тарапынан айтылды. Елші ұсыныс жасап отыр. Соған қарағанда бұл Қазақстан мүдделі деген сөз. Ол енді ол жерде айтылған мәселелер жаңағы саясаттың өзінің тілі бар ғой. Экономикалық мәселелер инвестиция деп айтады. Мәдени гуманитарлық қатынастар деп айтады. Сондай бір терминдерді жамылып айтады. Оның ар жағында нәрселерді біз ашып түсіндірмегеннен кейін көп халық білмейді. Тіпті осы ақпараттың өзінен біздің қазақ қоғамы бейхабар. Бірақ бұл ақорда сайтында бұл жарияланды 9 күні. Одан бері міне 10 күн өтіп отыр. Қазақ қоғамы оған селт еткен жоқ. Ешбіреу ескерген жоқ. Я ойбайлап сол күні Серікжан айқайлап шықты. Ата жұрттың адамдары әлеуметтік желіде айтып жатты. Соған қарағанда қазақ қоғамы бұл ойлайды. Қытайға қатысты мәселелердің бәрі сол Серікжанның проблемасы. Қытайдан келген қазақтардың болмаса мына ата жұрт партиясының мәселесі сияқты көреді. Тіпті оған бас ауырмайды. Шығын шаққан құрлы. Қазір Қытайдың әскері кіріп атыр десе де, сол Серікжан тоқтату керек, болмаса ата жұрт айналысу керек деген сияқты, сондай бір бейқамдық, саяси, кәдімгі көрбалалық деңгейге түсіп кеткен, селт етпейді, етіліп кетті. Сондай дәрежеге біздің қоғамды жеткізді, мына Қытай мәселесіне қатысты. Ол енді біріншіден біздің үкіметтің жүргізген саясаты, екіншіден Қытай жұмсақ күштер деген айтылып жүрген мәселе ол тегін емес. Солардың әсері осыған дейін біз осындай адамның әлеуметтің осындай бір бейқам деңгейге дейін жеткізді. Бұл былай қарағанда өте қауіпті мәселе. Дабыл қағатын синдром өте. Себебі бұл бұрыннан да Қытаймен арада қарым-қатынас бар. Ішінара визалық режим бар. 15 күндік визалар бар, келіп кету транзиттік визалар бар, визасыз режим арқылы өтетін, мысалы Астана, Алматы аэропорты арқылы өтетін нелерді 2019 жылдар ұзартты. 120 сағатқа 5 күнге дейін, мысалы осы жерде емін еркін жүруіне болады деген. Енді олардың аралығында сыртқы істер министрлігі мен Қытай үкіметінің арасында жүріп жатқан жаңағы келіссөздердің біз мәнін көп білмейміз. Жаңа парламентті талқылану керек деген әңгіме айтылып жатыр ғой. Ол парламент емес, сол үкіметаралық комиссиялардың елшінің сыртқы істер министрлігінің деңгейінде ғана талқыланып жатыр. Сондықтан оның біз ішкі мән мағынасын, не жасалып қалатынын, не болатынын біз бейхабармыз. Көбі тек жаңағыдай ғана ресми ақпарат түрінде тарайды, оған ешкім бойлап бара бермейді. Ал бұл шындығында қауіпті нәрсе болатыны, Қытай қаупі тек қазақ емес біз іргесінде отырған, бүкіл әлемге қауіп төндіріп тұр. Әлемде Қытай фактор деген мәселе талқыланып жатыр. Бұл қауіп тек жай жаңағы айтамыз ғой, Қытай демографиялық қауіп деп айтамыз. Миллиондаған Қытай бізге ақтарылып келіп қалса деген сияқты. Қытайдың экономикалық саяси агрессиясы бүкіл әлемді қорқытып отыр, қазір шошындырып отыр. Ал біз соның іргесінде отырып, содан қауіп етпеуіміз, соған селт етпеуіміз, білмеймін, енді бұл ел болам деген, тәуелсіз мемлекет болам деген қауіп үшін, ел үшін өте қауіпті нәрсе. Жаңағы инвестиция мәселесін айтайық. Инвестиция деген жалпы экономикалық тұрғыдан енді байланыстар болуға тиіс, енді көрші ретінде Қытайдың әлемдік екінші экономика екенін ол жұрттың бәрі біледі.
Biz ol kança jaña turalap atır, belindey milyondagan mekemeleri jabılıp atır, ülken kompaniyalar bankrotqa şarap atır. Bırak oğlun bäri birde kanday da karjı kauqarı bar eken ras. Bırak ol bizge sonşalıkta payda akeleme Kıtay investisiyası degen mesele. İnvestisiya degen kelgen elde körköytüw emes, ol sol jerden payda tabu meselesi. Sol tırgıdan da karau kerek. Al bizde köbine jarnamalaganda oybay investisiya kelip atır misalı. Kıtay'dan gelip atır, Resey'den gelip atır dese, ol bizdin bir müddemiz, biz son sätte tek körkeyip ketetin siyakty kılıp sipattay. A şın mende olardın müddesi tırgısınan jasalat investisiyalık salım jalpı. Bu tırgıdan Kıtay investisiyası, Kıtay kompaniyası, Kıtay ekonomikası Kazak elinin içinde burnundan bar. Jäne köp degen bizim mınay gaz sektorun alıp bolgan onu bärimiz jaksı bilemiz. A endi onun ar qaray tereңдеуі biz üçin ol paydalı dep aytuğa bolmaydı. Endi misalı jañağı sayasi agressiya meselesi ol misalı tonau mıhittin ar jağında jatkan AQŞ'tın özi kauptenip otur. Keşegi misalı soñğı şpionajdarı anau bildi bükül ayuday akırıp arstanday akırıp turgan AQŞ'tın özi kaup etip otur. Onun şpionajınan, onun ırlık hareketlerinen. Osı 2019 yılı ol Kıtay'a katıstı AQŞ'tın özi ülken tört ülken mälimdeme jasadı. Ekonomikasına katıstı, sayasatına katıstı, kukuktuk meselelerine katıstı. Ülken mesele onu bas katışı jasadı, bas prokuroru ülken bayındamalar jasadı. Pompeo misalı. Brian'ı var, jaña ekonomikalık mesele. Ülken taldau neler jasadı, esepter. Sol boyunca olar Kıtay investisiyasının AQŞ'a kelüün toxtatıp, köp degen adamların 500 mıñday adamın sırtqa şıgarıp da jiberdi. Sebep olar şpionajmen aynalısadı. Ol jañağı student retinde doktorant, jañağı magistrant bolıp, sol jerde ğalım bolıp jürgenmen, negizinen şpionajmen aynalısıp kelgen. Onu AQŞ barlau agenttiginin nakty mälimetteri. Al ol endi kasında oturgan bizim Kazakistan'ın halini endi tek oyşa salıştıruğa tura keledi. Bizim halimiz kanday bolgan karaganda degen. Sonduktan bul meselenin jañağı mına jerde endi şırıldap aytıp atırmız go, her kimiz ağzımız jetkençe özümüzdin küsünüp tanım dengeyimizde. Bul Kazak koğamının meselesi. Jañağı aytıldı go, былтырғы Ресейдің мобилизациясының өзі бізге мысалы бір сәтте бір айдың ішінде қанша адам бізге өтіп кетті. Ал егер мына визасыз режим қабылданатын болса, ол енді жаңағы бізді алдау сұратып жатыр ғой, енді паритеттік тең деңгейде қазақтар да ол жаққа Қытайға кіре алады, қытайлар да бізге кіре алады деген сияқты. Бұған дейінгі визаға қатысты мәселелерді қарасақ, біздің Қытай мен ара қатынасымызда мысалы Макао мен 15 күндік режиміміз бар Макао мен. Мысалы, неге Макао мен деген мәселе? Макао Қытай, кіші Қытай деп есептеледі. Шынын айтқанда. Неге Макао мен деген мәселе туады? Неге осы басқа емес? Неге Шыңжаң мен емес дегенде, Макао да үлкен мына біз ойлаймыз Лас-Вегасты, жаңағы әлемдегі бүкіл казиноның ортағы Лас-Вегас деп ойлаймыз. Жоқ, шын мәнінде Макао. Макао'да казинода айналатын қаражаттың тең жартысы 45 миллиард доллар айналымы бар. Ал Лас-Вегастікі 6 миллиард екен. Ал сонда бұл неге? Бұл біздің байлар үшін жасалған нәрсе. Біздің казиношылар Макао'ға барады, ойнайды, ақша қалдырады деген сияқты. Сондай-ақ Макао азаматтары бізге 15 күнге визасыз режимге келе алады. Қазіргі бар неде? Ал енді оны бүкіл Қытай үкіметімен, бүкіл Қытай республикасымен жасалатын болса, бұл өте қауіпті нәрсе. Енді жаңағы қысқа ғана информацияны, қысқа ғана ақпараттың өзінде ештеме ашалап айтылмаған. Қандай бағыттарда, не үшін, не мақсатпен, оған бізге қандай пайда деген сияқты мәселелер, ол мүмкін олардың өздерінің құжаттарында, документтерінде жатқан болуы мүмкін, бірақ қоғам біз бейхабармыз, менің өзім бейхабармын. Мен мысалы шұқылап өзімше ізденіп қарап отырам, мысалы сайттарды қарап, бұл жақта не болып жатыр деген сияқты. Ал басқа қоғам мүлде бұдан мал құлағы саңырау, я хабарсыз. Сондықтан әлде айтатын мәселе, жаңағы енді әр мәрсені
kança tujurumdap tujurup aytkan gündün özünde kişkine jayılın kılap başka nerselerge soğup ketip jatamız go. Bul mına rejimnin bizim hükümettin osu jasagan sayasatının saldarı. Soğan selt etpeytin dengeyge jettik. Kazir misalı Kıtaylar burun Kıtay turalı bizim tüsünigimiz äli dürüs emes. Burun jañağıday jay gana karapayım karabayır dengirdi dengeydi. Kıtay'da jañağı Kara Kıtay kaptasa jañağı sarı urus äkeñdey görünér. Kıtay kaysı nokta, temir nokta, ne degen sıyaqtı bir keñeulük metaforalık dengeyde. Bul biz bul siyasi mesele. Siyasi mesele. Onun Kıtay'dın ergeles elderge tek demografiyalık jarılısının özü, demografiyalık ılıksuğunun özü, misal bir adam Kıtay attasa beri qaray, bul Kazakstan üçin ülken kaup. Jutılıp ketu kaupı. Tek osı tırgıdan. Biz endi onun jañağı саяси агрессиясын, экономикалык экспансиясын ул мүлде башка такырыптар кең отурып талкылайтын. Энди биз бу жерде жаңагы баарын камтып айта алмагыбыз мүмкүн. Дегенмен бул ойбайлап, шыңгырып, кадимги дабыл кагатын маселе. Кытай келе жатыр деген эмес, бул Кытай келип койду. Энди бул заңдаштыруу. Ашыктан ашык заңдаштыруу маселеси. Кытай бурундан да ишимизде бар эди. Енді соны ашықтан ашық кәдімгі ешқандай несіз қарсылықсыз заңдастыру мәселесі жүріп жатыр. Ал қоғамның мені қорқытатыны қазақ қоғамының қазақтардың осыған үндемей тырс етпей селт етпей отыруы бұл жаңағы қой сияқты ғой енді қойда өлер алдында үндемей бауыздар алдында жатады ғой сондай халде деуге болады. Ал енді мына шырқырап жүрген ата жұрттың, Қытайдан келген қазақтарды мен түсінем. Олар себебі жарты жаны со жақта қалды. Жарты адамдар со жақта қалды. Кешегі жаңағы информацияның ішінде ғана бір ауыз ғана айтылады. Бөлініп қалған пандемияға байланысты саяси деп айтпайды. Бөлініп қалған отбасыларды қайта қосу мәселесінде қарастыруымыз керек дейді. Яғни Шыңжаңда қалып қойған тумаластары, жаңағы бауыры, баласы деген сияқты солардың да мәселесін оң шешу жағында қарастыруымыз керек деген бірақ сөйлем айтылады. Ал негізінен егер шынымен қазақ үкіметі қазақ мүддесін қорғап отыратын болса, қазақ мүддесін ойлайтын болса, бұл Шыңжаң мәселесі, бұл қазақтың жанды жері. Ал оны олар Қытайдың ішкі мәселесі деп жауып қойды ғой. Негізгі виза мәселесі емес ол жерде. Осы Шыңжаң мәселесі айтылса, онда біз қуанар едік. Бұл қазақ үкіметі мына Нұрышев, я Тоқаев, мына қазақтың мүддесін ойлап отыр екен, Қазақстанның мүддесін ойлап отыр екен дер едік. Бұл жерде Қытай мүддесі айтылып тұр. Қытай мүддесіне қазақтың кәдімгі құшағын ашып отырғаны біз көріп отырмыз. Ең қорқыныштысы жаңа ақпарат. Енді ақпарат ол Ақорда сайтында тегінен тегін жарияланбайды. Әрбір сөзі сүзгіден сараптан өтеді. Біз тарапынан ұсыныс болған. Қытайдың визасыз, екі арадағы визасыз режимді жасалып жатқан келісім жарты тездету және серпінді қолға алуымыз керек деп елші біздің ұсыныс тастап отыр. Бұл өте қауіпті нәрсе. Яғни қазақ үкіметі, Қазақстан үкіметі Қазақстанды Қытайға беріп жіберді. Беріп жіберейін деп отыр. Енді соны заңдастырады. Сол мәселе бұл. Біздің шырқырап айтып отқандағы тоқ етер мәселе сол деп ойлаймын.